Мамамның күнделікті жасайтын ісін бір күн орындау қиын болмайды деп папам о бастан қателескен еді. Талғат, тұрыңыз. Қатты ұйықтап жатырсыз ғой. Балалардың киімін дайындаңыз, сабаққа жібер, ақшаларын бер, тамақтандыр, ыдысты жу, мусорды төк. Бәрін тап таза қылып, тиянақты қылып істеп қоясыз ғой. Я, Талғат, тұр. Папам бұл заттарды күні бойы жасайтын ісі деп ойлаған шығар. Пап, біз кешігетін сияқтымыз. Точно кешігеміз. Кешігесіңдер сендер, үлгермейсіңдер.